Сириядағы шиеленіс жахан жұртын алаңдатып отыр. Бейбіт жандардың нақаққаны төгіліп миллиондаған жандар басауған жаққа босып жатқанда біз бейжай отыра алмаймыз. Текетірескен тараптарды мәмілеге шақырып, бейтарап алаң ұсынғанымыз содан. Бүгін Астана процесінің 7-ші раундына қатысушыларды қабылдау кезінде елбасы Нұрсұлтан Назарбаев осылай деді. Шам елінде қауіпсіз аймақтардың құрылуы және гуманитарлық жағдайдың жақсаруы бастысы, қарсы жақтардың бір үстел басында жиналуы елорда төрінде өтіп жатқан келіссөздердің нәтижесі. Делегаттар осы үшін елбасына және барша Қазақстан халқына алғыстарын жеткізді. Я хотел пригласить вас, чтобы поприветствовать, послушать, как у вас идет работа, очень важная. И работа, которой вы занимаетесь, это конфликт в Сирии, в фокусе внимания всего мира. Большая проблема для всех. Огромное количество погибших людей, огромное количество беженцев. Всем нам урон. Поэтому, к сожалению, очень серьезные эти дела. Казахстан тоже активный участник всех международных вопросов. И по просьбе президента России и Турции мы предоставили площадку для работы в Астане. Вчера, сегодня мы проводили 7-й раунд этих переговоров. Но все отмечают, что есть эффект. Параллельно с женевскими переговорами астанинский процесс помогает этой работе. Проблему деэскалации вы решили в нескольких регионах. То есть это дополнительный канал урегулирования женевского процесса. Важные условия этих вопросов – сохранение режима прекращения огня. Есть результаты. Во-первых, мне докладывали, что механизмы выработаны. Во-вторых, созданы зоны деэскалации. В-третьих, заметно улучшилась гуманитарная ситуация. Мы тоже гуманитарно, по мере возможности, помогаем. За время начала нашей работы... Астана процессы басталғалы бері талай түйткілді мәселе талқыланып, оң нәтиже шығарылды. Біріншіден, Сирияда қауіпсіз аймақтар құрылды. Сол арқылы таяу шығыстағы шиеленіс біршама жөнге келтірілді. Біз бұл мемлекеттегі оқ атпау режимінің барынша сақталған және гуманитарлық шаралардың тиісті деңгейде орындалғанын қолдаймыз. Бізбен кездесіп, сириялық дағдарысты реттеуге баса көңіл бөлгеніңіз үшін алғысымды білдіремін. Сіздің Астана процесін өткізу жөндігі батыл шешіміңіз арқылы таяу шығыста бейбітшілік орнату бастамасы жүзеге асырылып келеді. Оның айқын нәтижесі баршамызға белгілі. Дегенмен, оқ атпау режимінің толық орындалуына уақыт керек. Сондықтан Астана процесінің өткізілуі аса маңызды. Мен қазақстандық тарапқа Астана процесін ұйымдастырған үшін алғыс білдіремін. Бұл Сирияда тұрақтылық пен бейбітшілік орнатуға сүбелі үлес қосты. Астанадағы келіссөздер Женевадағы кездесулерді толықтырды. Сирия қақтығысы үш аспекттен тұрады. Олар адами, саяси және қауіпсіздік. Біздің ойымызша, Астанада олардың барлығы қарастырылып жатыр. Бұл процесте сіздің және сіздің еліңіздің рөлі айрықша екенін айтқым келеді. Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіндегі қызметімен Астана процесі үшін алғыс білдіремін. Бұл ұйым үшін аса маңызды. Сізге және Қазақстан үкіметінің жетекшілеріне Сириядағы дағдарысты реттеуісіне белсенді қатысып жатқандарыңыз үшін разымыз. Бұл алаңда Женева процесіне дейінгі саяси маңызды мәселелер шешіліп келеді. Бұл жұмыс алдағы уақытта да жалғасады деген сенім зор. Құрметті президент мырза, бізге алаңсыз келіссөз жүргізуге бірге алаң ұсынғаныңызға шексіз ризашылығымды білдіремін. Иорданияның Сирияға тікелей байланысы бар ел. Сол себепті де бұл процестің біз үшін мәні мен маңызы зор. Оны мұндағы делегаттар бір ауыздан растайды. Мы все хотим, чтобы этот вопрос мирно решился. Казахстан находится в этом регионе, и он остро ощущает все эти события, которые проходят. У нас один регион, Казахстан, Центральная Азия, Иран, Афганистан, Сирия. Все это наш ареал, наш регион. Исторически мы общались культурно, исторически торговали. И сейчас это мешает. И то, что в связи с таким беспорядком, отсутствием власти возникают террористы, а террористы границ никаких не имеют, угрожает всем странам. Я в своих выступлениях и предложениях в ООН всегда говорил о том, что если не объединить усилия всех стран и не создать общую коалицию всеми государствами, нам победить этот экстремизм, терроризм невозможно. Поэтому мы со своей стороны делаем все, чтобы
диалог такой был здесь. Все решается в диалоге. Когда разговаривают друг другу, говорят, что-то можно решить, что-то обсудить. А когда не разговаривают, просто пушки разговаривают, там война. Поэтому я считаю, что это очень полезные встречи, необходимые встречи. И если на то будет воля и желание участников, гарантов, мы дальше готовы поддерживать этот процесс. То есть доверяют нашей стране, эта площадка удобна для них, комфортна, и мы это предоставляем. По мере необходимости вы знаете, что мы стараемся примирять стороны, находить общий язык, исправить положение дел. И так тяжело в мире сейчас во всех отношениях. Это еще сложнее. А ваши страны, непосредственные участники как боевых действий, так и других вопросов. Мне остается вам пожелать успехов в непростой вашей работе. Я думаю, вы очень важную работу для всего мира проводите. От вашего терпения, от вашей дипломатичности зависит очень многое. Казахстан будет со своей стороны делать все, что делает сейчас. Гуманитарно будем помогать этой стране, уже помогаем и отправляем продовольствие, выделяем средства, какие мы можем. То есть нам надо в этом регионе конфликт погасить, установить мир, от этого выиграем все.